Жапония бүгін Фукусима атом электростанциясындағы суды тынық мұхитына төге бастады. 17 күн ішінде резервуарлардан 7800 тоннадай су шығару жоспарланған. Алдымен ол радиоактивті қалдықтардан тазартылды, ал құрамында қалған третий мөлшері қауіпсіздік стандарттарына сай келеді. Мыңдаған тонна су 2011 жылғы зілзала кезінде болған апаттан кейін реакторларды суыту үшін пайдаланылған. Енді ол жерасты туннелі арқылы мұхитқа біртіндеп төгілетін болады.